Италия астанасында үкіметке қарсы ереуіл өтті. Наразылық шарасына 40 мыңнан астам адам қатысқан. Елде мұндай ауқымды шерудің өтпегеніне біраз болды, дейді сарапшылар. Ашынған жұрт сабыр сақтаудан қалып барады. Италиялықтардың Матео Ренци басқарған ел үкіметінің саясатына деген өкпесі қара қазандай. Ереушілердің пікірінше, билік қабылдаған шаралар жұмыссыздық деңгейін артып, орта таптың күрт қысқаруына әкелуде. Сондықтан халық Ренцидің тақтан кетуін талап етіп отыр. Елдегі ешбір реформа экономиканың көсегесін көгертуге қауқарлы емес. Айналып келгенде ауыр зардап шегетін тігерге тұяқ жоқ, кедей кепшік. Бұған дейін орта тап күштеді, бірақ бүгінде ол да құрып барады. Еуро пайда болғалы біздің шығынымыз күрт артты. Нәпақасы мардымсыз Қатардағы жұмысшылар әрең күнелтіп жүр. Еуроодақ саясатының салқыны үкіметтің әрбір әрекетінен аңғарылып тұр. Сондықтан біз еуроодақты халықтың мүддесіне қайшы келетін шешімдерін күштеп таңатын империалистік орталық деп санаймыз. Адамдар жалақысы жақсы, лайықты жұмыс табудан күдерін үзе бастады. Бұдан бөлек Еуропа әскерін құруға да қыруар қаржы жұмсалып жатыр.